Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қалдарыңыз қалай? Бүгін күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін бізде енді керемет күн. Қандай күн екенін біліп тұрған жастар енді. Ал, сәттілік тілеп қойыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Кеп. Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн. Бүгін біздің отбасымызда, әулетімізде үлкен қуаныш. Алла бұйыртса, өмірге дүниеге келген немеремізді шығарып алып келуге бара жатырмыз. Сәбилер көп болсын. Әмин. Халқымыздың саны көп болсын. Еліміз сау болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болып, ұлтқа, дінге қызмет ететін ұрпақтарымыздан жазсын. Әмин. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahümme Rabbi hazihi da'veti tamma inneke la tuhliful mi'ad. Senin Lavhul Mahfuzda жазылған есімің Төрі Мұхаммед Али. Сенің есімің Төрі Мұхаммед Али. Сенің есімің Төрі Мұхаммед Али. Ya arhamar rahimin. Ali құтты болсын. Енді орамал тон болмай жол болады, баламыздың есімі құтты болсын. Иә, атын қойып жатқан Мұхамеджанға бір қол соғып қояйық. Атыңыз, ол шапаныңыз ерекше. Төрі Мұхаммед. Қуаныш тойына куә болып келе берейік. Бекболат ағамыз біреуді сүйіп көргенде сен де сүйіпсің да, саған жетпей қалыпты. Қасында тұрған көмекшің де маған жетпей қалды деп айтпасын деп, мынаны саған өзіңе ішінде машина қоятынымен, мынау көмекшіңе. Төреш деген ракетаның суреті бар. Біреуі қасында өзің